Хабарымызды жалғастырамыз, банкетке рұқсат берсін. Елордалық той индустриясының өкілдері қала әкімдігінің алдына жиналып осындай талап қойды. Той бизнесі тоқтаған соң табыстан жұрдай болғандар әбден тығырыққа тірелген. Қызметкерлерге жалақы бере алмай ең берісі коммуналдық шығынын өтеудің өзі қиынға соғыпты. Сондықтан 50-100 адамдық кеш өткізуге рұқсат сұрап отыр. Тілшіміз Ербол Тұрымбет тарқатып айтады. Таңертеңнен қала әкімдігінің алдына топырлап келген мына кісілер той индустриясының өкілдері. Әншейінде күлемдеп жүруді жақсы меңгерген олардың бүгін тіпті де көңіл күйі жоқ. Барлығы да табыстан қағылып, несиелерін жаба алмай, не қызметкерлеріне жалақы бере алмай қалған. Коммуналдық шығындар болса қалтаны жұқартып барады. Тұрақты жұмысшыларына жалақы тауып бере алмаған соң төтесінен әкімдіктің өзіне келіп тұрған беттері. Лейтингтар толып тұр. 50 адам бес, 100 адамға дейін. Торговый центр, да, сонда қараңыз, қаншам адамдар тұр. Енді олай болмайды, бәрін ашып, тойхананы ашпау. Фитнес-та жүріп атыр адамдар, бәрі жүріп атыр. Ол просто, біз ойлап отырмыз, олай болмайды. Себебі, мынадай 300 адамдық тойханалардың қаңырап тұрғанына осымен 3-ші ай. Қызметшілерінің дені табыс тоқтаған соң ауылдарына қайтып кеткен. Егер тиісті орындар 50-100 адамдық той өткізуге рұқсатын берсе, барлық санитарлық талаптарды орындауға әзірміз дейді. Төтенше жағдай жарияланардан небәрі 2 күн бұрын ғана бұл жерде ұлан асыр той болған. Сол күнгі безендірілген мына әдеміліктер атаулы күніне дейін сақталып, сол күйі қалып қойыпты. Содан бері іші қаңырап бос тұрып, қызметкерлерін үйлеріне қайтарып жіберген тек ішінің тазалығын ұстап отыру үшін ғана ара гідік бір-бірлеп шақырып шаңдарын сүртіп отыр. Күнделікті нәпақасын тауып жүрген асаба әншілер, даяшылар, тойханы әкімшілері әкімдіктің алдында қанша тұрса да ешкімнің төбе көрсетпегеніне қайран қалып, ақыры сау өтіп ішке өздері кірді. Мұндайда билік өкілімен бұқара сөзінің жараса кетуі қашаннан сирек кездесетін құбылыс. Бұл жолы да солай. Позицию знаете, вы приняли? Отгородились от нас? Мы вообще не отгородились. Вы стоите в акимате. Я стою в акимате, а вы нам начинаете говорить, это ваши вопросы, идите к санврачу. Базынасын айтып келген көпшілікке мәселені қарастырамыз деген құрсөзден басқа көңілге медеу қыларлық тұшымды жауап болмады. Себебі қалада коронавирустың өсім қарқыны бой бермей тұр, тәуекелге баруға болмайды дейді. Бізде коронавирус жұқтырушылар өсімі 7.6%-ға жетіп отыр. Ал карантин тәртібін жеңілдету үшін ол көрсеткіш 7%-дан төмен болуы керек. Мәліметтер 3-4 күн сайын жаңартылып жатыр. Сондықтан бас санитар дәрігердің қаулысына құлақ асу керек. Шағын және орта кәсіпкерлік үшін жасалған салық пен несие жеңілдігінің мерзімі бітуге таяды. Қызметкерлер мен клиенттердің алдындағы қарызынан қайтып құтыларын білмей отырған той индустриясының өкілдері үшін оның оңай соққы болмаса анық. Сондықтан шілденің басында тағы бір дүмпу келе жатқан сияқты. Ербол Тұрымбет, Асылхан Сәменбетов, КТК.